Assalamualaikum достар. Қазір мен Jack Ashtvan'ың майын ауыстырам. Алғаннан кейінгі бірінші рет ауыстырып отырмыз майын. 6 ай болды уақыт. Қазір майын ауыстырамыз. Бірінші аламыз да, мына жерде магнит болады түбінде. Сол магнитті былай жанына алып тастаймыз. Майын алып тастаймыз. Сосын түбінде шуруп болады. Шуруп болт. Соны бұраймыз. И астында слив болады. Тесігі. Міне, слив астында тесігі. Осыған баклажканы тақайсыздар да, тақап тұрып, үстіндегі болтты бұрайсыздар. Бастаймыз. Әне ағып атыр. Барлық май ауысып ағып болған соң, ішін жақсылап сүртіп аламыз. Мінекей майдың бәрі ағып болды. Май ағып болған соң, астын түбін жақсылап сүртіп аламыз. Салфеткімен, құрғақ салфеткімен сүртіп аламыз. Мінекей достар, біз тазалап болдық. Түбі тап таза болды. Ұсақ түйек артық зат болмау керек түбінде. Өйткені мына жерде тор тұр. Сетка. Осы сеткадан ары қарай ұсақ түйек мусор кетіп кетсе, машинаңыз тез бұзылады. Осы түбінде мусор қалмасын. Мінекей. Ал достар, біз майымызды құямыз. Құйып болдық. Енді мен түсіндіре кетейін. Мына сызықтарды. L, H. L-дан асу керек. Егер елдіға жетпей қалса, машина тез бұзылады. Өйткені мына жерде жіптер бар. Осы жіптерге май тию керек. Елдан асу керек. Ашқа дейін бару керек. Сөйтіп отырып қоямыз. Мына жердегі магнитті, мына болттың жағына магнитті түсіндіре кетейін. Бұл магнит бұл жерге жиналған темір терсекті жинайды. Басқа бір материал кетуі мүмкін, бірақ темір терсекті осы магнитті ұстап қалады. Магнит тастамаймыз, магнит орнында болу керек. Болдық. Құрметті достар, міне майды ауыстырып болдық, жаңа май құйдық. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға қалдырып кетсеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.